Армысыздар, ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов. Алда көретіндеріңіз. Судың да сұрауы бар. Үкімет су ресурстарын ұтымды пайдалануда қолға алмақша. Ол үшін 2024-2030 жылдарға арналған су ресурстарын басқару жүйесін дамыту тұжырымдамасы қабылданды. Атырауда қомақты қаржы құйылған жұмысты прокурорлар нысан қолданысқа берілгенге дейін бақылауда ұстамақ. Себебі былтыр құны 13 миллиард теңге болатын 6 жоба туралаған. Судың да сұрауы бар демекші, әлем болып су тапшылығы тақырыбын жиі қозғап жатыр. Ал Қазақстанда әлде болса суды үнемдеуді пайдалану мәдениеті қалыптаспаған. Су және ирригация министрі Нұржан Нұржігітовтің мәлімдеуінше, бүгінде 1,9 миллион гектар суармалы жерлердің тек 16%-ында су үнемдеу технологиясын қолданады. Қазіргі жағдайда бұл өте тиімсіз. Үкімет су ресурстарын ұтымды пайдалануды қолға алмақшы. Ол үшін ең алдымен 2024-2030 жылдарға арналған су ресурстарын басқару жүйесін дамыту тұжырымдамасы қабылданды. Су мәселесі өзекті болып тұр. Қазір ауыз су түгілі ағыл суды үнемдеу керек деп дабыл қағуда мамандар. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметіне сүйенсек, 2030 жылға қарай Қазақстанда су тапшылығы орын алады. Президенттің өзі 2050 жылға қарай тіпті суға өте мұқтаж елдердің санатына кіруіміз мүмкін деген еді. Бүгінде елде 600 мыңнан астам адам таза ауыз суға зәру. Елорданың өзінде су тапшылығы сезіле бастады. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше бүгінде 2,2 миллиард адам таза ауыз суға қол жеткізе алмай отыр. Ал Орталық Азия елдері ішінде Қазақстан суды ең көп тұтынатын елдер қатарына кіреді. Тіпті ауыз суды ысырап қылып көлік жууға пайдаланып жатырмыз. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Алматы қаласындағы сапарында осы мәселені көтеріп, оған жол бермеуді айтқан еді. Әдетте президент айтқан соң қозғалатын шенеуніктер енді автокөлік жуу орындары мен моншаларды суды қайта тазарту механизмін енгізуге мәжбүрлемек. Сол 200 миллион кубқа жетпейтін су көлемі сол жаңағы сервис орталықтарында автокөліктерді жуға пайдаланады. Сонымен қатар өзіміздің мончаларымыз бар. Онда пайдаланатын. Сонымен сол кәсіпкерлер сол уақытта міндетті түрде сол құрал жабдықтарды орнату керек. Суды алған суды қайта пайдаланған сөйін қайта оны өндеп, оны қайтан пайдалану. Повторное использование дейміз ғой. Осы норманы біз су кодексіне кіргізейін деп жатырмыз. Үкімет отырысында 2024-30 жылдарға арналған су ресурстарын басқару жүйесін дамыту тұжырымдамасы таныстырылды. Министр бұл құжат су ресурстарын пайдалану тиімділігін арттыруға мүмкіндік береді деп отыр. Бүгінде 1,9 миллион гектар суармалы жерлердің тек 16%-ында су үнемдеу технологиясы қолданылады. Қазіргі жағдайда бұл өте тиімсіз. Енді үкімет фермерлерді су үнемдеу технологияларын қолдануға ынталандыру үшін суару жүйелерін құруға, тамшылатып және жаңбырлатып суару жабдықтарын сатып алуға арналған шығыстарды субсидияламақ. Көп жылдар бойы оларды күтіп ұстауға тиісті көңіл бөлінбей келді. Тұжырымдаманың маңызды бағыты су үнемдеуді ынталандыру. Су тапшылығында және суды тұтынудың артуы кезінде ең алдымен су шығынын азайту мен оны ұқыпты пайдалану өте маңызды. Біз қазір фермерлерге су беру құнын субсидиялап отырмыз. Сондай-ақ су үнемдеу технологияларын сатып алуға жұмсалған шығынның 50%-ын өтейміз. Биыл бұл межені 80%-ке дейін көтеру жоспарланып отыр. Сондай-ақ трансшекаралық суды пайдалануда көршілерге тәуелді болып отырғанымыз тағы бар. Министр Нұржігітовтің мәліметінше, Қазақстанның 8 су шаруашылық бассейнінің жетеуі трансшекаралық өзендер. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Әлихан Смайылов Қостанай облысына жұмыс сапарымен барды. Астықты өлкеге атпасын тіреген үкімет басшысы шенеуніктермен және жергілікті өндірушілермен жүздесті. Ауыл шаруашылық кәсіпорындары жұмысына қаныққан премьер-министр тұрғын үй мәселесі жөнінде де айтты. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Облыстағы автомобиль зауыты өңірдің өндірістік әлеуетін арттырып қана қоймай, жаңа жұмыс орындарында ашуға сеп болмақ. Жаңа автомобиль зауытына аяқ басқан премьер-министр үкіметтің экономиканы әртараптандыруға және өңдеу өнеркәсібінде локализациялауды тереңдетуге үлкен көңіл бөліп отырғанын атап өтті. Қазір бізде машиностроениеде үлкен қарқынмен өндіріс дамып келе жатыр. Былтырғы жылдың қорытындысы бойынша 6400 комбайн мен трактор шығарылды. Ол алдындағы жылмен салыстырғанда 20%-ке көп.
Ауыл шаруашылық саласына келер болсақ, дәнді бұршақты дақылдар өңдейтін жаңа кәсіпорында болған үкімет басшысы ауыл аманаты жобасының маңыздылығына тоқталып өтті. Аталған жоба ауыл тұрғындарының табысын арттырып, кәсіпкерлікті қолдауға бағытталған. Жалпы біз көріп отырмыз, ауыл аманаты бағдарламасы өзінің тиімділігін көрсетіп отыр. Былтырдан бастап барлық өңірлерде біз осы жобаны іске асырудамыз. Былтыр 12 мың микронесие берілді, биыл тағы да 100 миллиард теңге бөліп 17 мың несие береміз, қосымша 17 мың ауыл жерде жаңа жұмыс орны пайда болады. Ары қарай жыл сайын осы бағдарламаны біз кеңейтетін боламыз. Жоба шеңберінде жылына 2,5% 5-7 жыл мерзімге шағын несие беріледі. Мы приобрели 12 голов крупно рогатого скота. Біз 13 бас ірі қара жем шөп сатып алдық. Келешекте шаруашылығымды ет өндіру бағытында кеңейтіп, мал басын көбейткім келеді. Сондай-ақ ет дүкенін ашып, жартылай фабрикаттар жасаумен айналысу ойым да бар. Болашақта өндірістік ет цехын ашқым келеді. Өңірде жастар жобасы мен стартаптардың арқасында цифрландыру қарқын алып келеді. Студенттер өз жобаларымен бөлісті. В нашем приложении будет 4 основные вкладки, то есть вкладка с университетами, дедлайнами. Біздің қосымшада 4 бөлімше бар. Атап айтсақ, университет, дедлайн, үй парағы, және емтихан. Сіз таңдаған жоғарғы оқу орны туралы барлық ақпаратты ұсынамыз. Сіздің академиялық нәтижелеріңізді орналастырамыз. Өткен жылы 12 өңірлік IT-хаб ашылды. Биыл тағы 7-ін іске қосу жоспарланып отыр. Премьер-министрдің айтуынша, бұл талантты жастардың басын біріктіретін орталық. Мы специально дали вот беспрецедентные меры поддержки. Біз IT-хабқа салық жеңілдіктері арқылы қолдау шараларын көрсетіп жатырмыз. Хабқа тіркелгендердің барлығы жеңілдіктерді пайдаланып, өз бизнес идеяларын іске асыра алады. Кездесуді ұтымды пайдаланған жастар тұрғын үй мәселесін қозғап, 220 жас қостанайлық үшін бөлек бағдарлама енгізуді ұсынды. И туда мы направим 150 миллиардов тенге, такой вот достаточно большая сумма будет направлена. Біз мұндай қажеттіліктің болуын жақсы түсінеміз, себебі жастарға бірінші кезекте баспана қажет. Осыған байланысты біз 9-20-25 бағдарламасын әзірледік. Біз оны отбасы банк арқылы іске қосамыз, жүзеге асыруға 150 миллиард тенге бөлінеді. Бұл жастардың тұрмысын жақсартуға бағытталған шара. Бағдарлама жыл сайын жұмыс істейді. Әр жылы 8 мыңға жуық жас отбасы жеңілдетілген шарттармен баспаналы бола алады. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТТК 42 телеарнасы. Өткен жылы Атырауда құнды 13 миллиард теңге болатын 6 жоба тұралаған. Дегенмен енді мұндай заңсыздыққа жол берілмейді. Себебі қомақты қаржы құйылған жұмысты прокурорлар нысан қолданысқа берілгенге дейін бақылауда ұстамақ. Атырау өңірінде құс фабрикасын салып жатырған Ербол Қалдығұлов 9 миллиард теңгеден астам қаржы құйылған жоба аясында жылына 5 мың тонна бройлер етін өндірмек, арнайы жұмыртқаларды Қырғызстан, Өзбекстан, Түркия және Ресей елінен әкелмекші. Ал жаңа кәсіпорын іске қосылса, 160 азамат жұмыспен қамтылмақ. При подведении инженерных коммуникаций. Инженерлік коммуникацияларды жүргізу кезінде арнайы келісімі бар құжаттар қажет болады. Бірақ жауаптылардың тарапынан ол дер кезінде берілмей жұмыс тұралады. Кейін прокуратура өкілдері араласып, мәселе бір жақты болды. Осыған дейін аймақтағы инвестициялық жобалар бақылауда болмай орта жолда қалатын. Енді бұл жұмыс тікелей құзырлы орган назарында болмақ. 2023 жылдың өзінде біз облыста 13 миллиард теңге қаржы құйып, жұмысын жүргізіп жатқан 6 инвестордың құқығын қорғадық. Кемшіліктер көбіне жер теліміне, инфрақұрылымға және жергілікті атқарушы органдар тарапынан берілетін құжаттарға қатысты. Алдағы уақытта Атырау облысында жүріп жатқан барлық инвестициялық жобалар біздің бақылауымызда болады. Қазіргі таңда өңірде құны 5,1 триллион теңге болатын 23 жоба жүзеге асуда. Олардың көбі ағымдағы жылы іске қосылмақ. Нұрислам Ғұмар, Райбек Қуандықұлы, ТТК 42 Атыраудан. Оралдағы нөмірі 8-ші жалпы орта білім беретін мектебі қайтадан салынады. Жаңа білім саны 400 орынға арналған. Білім беру инфрақұрылымын қолдау қорына жоба ұсынылған. Көп ұзамай қаражат мәселесі шешілмек. Естеріңізге сала кетеміз, қаладағы бұл білім ошағы осыдан бірнеше жыл бұрын апатты деп танылған болатын. Бұған дейін күрделі жөндеуге жабылған мектепті арнайы комиссия шешімінен соң қайтадан салуға шешім қабылданған деді. Жоба құны 2,5 миллиард теңгені құрайды. Нысанның құрылысы биыл басталады деп күтілуде. Жоба аяқталғаннан кейін біздер оны тоже жаңағы сол фондқа беретін боламыз, қаражат сұрап. Оны ол негізі списокта тұр, кіріп тек сол жобаны күтіп отыр. Ақтөбе облысында 12,5 миллиард теңгені игеру керек. Ауыл аманаты бағдарламасы бойынша ауыл кәсіпкерлігін қолдауға қаражат бөлінді. Мысалы, өткен жылы ғана өңірде 100-ге жуық жылыжай салынған. Жеңілдетілген несие есебінен ауыл тұрғындары түрлі
шағын орта бизнес нысандарын ашалат. Бағдарламаның жаңа бағыттары туралы әріптесім Айдос Мәлігіл айтады. Бұл шағын жылы жайды Байрамбай Қадырханов Алға қаласындағы үйінің жанына салған. Ол бұрын вақталға әдіспен жұмыс істегенін айтады. Ауыл аманаты бағдарламасы оған өз ісін ашу туралы көптен бергі арманын жүзеге асыруға көмегін тигізген. Нарықты зерттегеннен кейін ол көкөніс өсіруді шешіпті. Осы былтыр апрель айынан бастап осында егін егіп, мына қияр өсіріп, екі рет өнім алдым. Енді қазіргі таңда мына помидор өсіріп жатыр осы қыс айында. Бұйырса, мартқа бұл өнім беріп бастайды өзі. Ақтөбе облысындағы ауыл аманаты бағдарламасының қатысушылары осындай 100-ге жуық жылыжайды пайдалануға берді. Бұл негізінен шағын кешендер, бірақ олардың өнімдері нарықта импортталған көкөністермен бәсекелеседі. Мысалы, тек Алға қаласында кәсіпкерлер 9 жылыжай ашыпты. Алға қаласынан 80 өтінім берілді. Оның 61-і мақұлданып, 55 жоба қаржыландырылды. Бізде қоғамдық тамақтану, шиномонтаждар, дүкендер ашылады. Мұның бәрі мемлекеттік қолдаудың арқасында. Ауылдағы тағы бір тиімді бизнес асыл тұқымды ешкі өсіретін шағын фермалар. Олардың емдік сүті нарықта үлкен сұранысқа ие. Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясы хабарлағандай, мал шаруашылығы бағыты бойынша өтінімдер көп түседі. Жеңілдікті несиелер есебінен ауыл тұрғындары ешкі мен қой ғана емес, ірі қара мал, жылқы мен түйеде ала алады. Бүгінгі таңда әлеуметтік кәсіпкерлік корпорацияда мал шаруашылығы бағыты бойынша 2,5% бен 9 миллион теңгеге дейін өтінімдер қабылдануда. Ауыл аманаты бойынша ірі қара, қой, ешкі сатып алуға болады. Ең белсенді аудандар Шалқар, Хромтау және Ырғыз. Ақтөбе облысында ауыл аманаты бағдарламасы бойынша 1700 бизнес жоба қаржыландырылды. Жеңілдетілген несиелеудің арқасында ауылдарда жылыжайлар, құс фермалары, наубайханалар, техникалық қызмет көрсету станциялары және басқа да шағын орта бизнес нысандары пайда болған. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК қыркүйек телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Атыраулықтар ақбөкен атуға кіріскен бригадалар жұмысына наразы. Олар жауаптылардың киік өлтіргенмен қоймай, шек қарнын ендалаға жайратып кететінін айтады. Толырақ тілші тарқатсын. Махамбет ауданының тұрғыны Жұмажан Біләшіп соңғы уақытта қора маңында жүру мүмкін еместігін айтады. Себебі ақбөкеннен ақша жасауға кіріскендер оның етін алып, ішек қарнын тастап кете беретін көрінеді. Былай-былай жүретін ақбөкті өздері де көп болады. Атып атқанда бар. Ал түн атады. Ал бір жылқыма тиіп, соғы тиіп, зарланып, сойып алдым. Енді көп қой, қайсы бірін, қай кім жүрген кім білеміз. Ақса жүрген де көп, патранкі жатқан да көп болады енді. Кім атқаны дәлел жоқ болды. Машинаңыз жетеді ал. Қай бір машинаңызды табамыз. Жалпы мұнайлы өлкеде 50 мың киік атуға рұқсат берілген. Бұл жұмыспен 6 бригада айналысуда. Атылған жануардың бір данасына 5825 теңге алатын көрінеді. Жауапты мекеме ақбөкеннің ішек қарны міндетті түрде жиналады, жұмыс барысы бақылауда дейді. Ет өңдеу мекемелері енді өздерінің жұмыстары бойынша ол киіктер тушқаларын өңдеп, сақтап өздері сатады. Енді қазіргі таңда аңшылар бригадалары бір бригада келіп, киіктерді атып сол жерде сойып, ет өңдеу мекемелеріне алып кетіп жатса, келесі бригада келіп, ол ішек қарындарды жинап алады. Жинамаса ескерту жасалады. Киік ату 10 қаңтарда басталған. Етін қабылдаумен өңірде 3 мекеме айналысады. Ал мүйіздерін Охотозоопром мекемесінің қызметкерлері жинап, Алматы қаласындағы бас кеңсеге тапсыратын көрінеді. Нұрислам Құмар, Айбек Қуандығұлы, ТДК 42, Атыраудан. Маңғыстау облысы полиция департаментінің деректері бойынша 2023 жылы есірткіге қатысты 320 заңбұзушылық фактісі анықталды. Олардың ішінде 91 жағдай есірткі қылмысына қатысты. Дәлірек айтқанда, есірткі заттарын сатудың 61 фактісі, ірі көлемде есірткі заттарын заңсыз сақтаудың 15 жағдайы, егіп өсірудің 6 жағдайы, есірткіні пайдалануға көндірудің 2 жағдайы, 1 есірткі притоны және контрабанданың 6 жағдайы тіркелген. Жүргізілген жұмыстар нәтижесінде 77 кг 335 грамм есірткі, оның ішінде 68 кг 750 грамм марихуана, 130 грамм апиын, 1 кг 786 грамм
синтетикалық есірткі заттары тәркіленді. Осы мәселеге қатысты облыс басшысының және азаматтық белсенділердің қатысуымен жиын өтті. Кездесуде есірткінің адам денсаулығына кері әсері мен салауатты өмір салтын ұстанудың маңыздылығы туралы талқыланды. Жиынға келгендер өңірде есірткі, психотроптық және күшті әсер ететін заттардың медициналық емес мақсатта тұтынылуы мен заңсыз айналымда жүруі өткір мәселе екенін айтты. Нұрлан Ноғаев есірткі мен психотроптық заттарға сұраныстың артуы, оның өндірісі мен таралуының кең етек алуы сияқты жаһандық проблемаға әкелетініне тоқталып өтті. Маңғыстау қаймағы бұзылмаған дәстүрі мен әдеп-ғұрпы сақталған өңір деп бізді үлгі етеді. Ал неге осы үлгімізді әрі қарай жалғастырмаймыз? Маңғыстау ішімдіксіз, нашақорлықсыз, зорлық-зомбылықсыз облыс деп неге шығармаймыз оған? Әрине, 790 мың адамның барлығын бір күнде өзгерте салмаймыз. Дегенмен артына еретін азаматтары бар, өз ортасы бар азаматтар жеткілікті ғой. Солар бұқып қалмай шығып өз ойларын айту керек, пікірлерін айту керек. Тек әлеуметтік желіде бір-екі ғана өздерінің пікірін білдіріп қана қоймай, ашық айту керек. Бұл індет. Сыбайлас жемқорлық сияқты бұл да індет. Нашақорлық, зорлық, зомбылық деп. Әкенің төріне сенбе, еткен еңбегіне сен. Оралда осындай атаумен әкелер форумы өтті. Тағылымдар шараны нөмірі 22-ші жалпы орта білім беретін мектеп ұйымдастырған. Бір әкенің берген тәрбесін 100 мектепте бере алмайды деген даналарымыз. Мұның өзі әкенің отбасындағы және ұрпақ тәрбесіндегі рөлін айшықтайды. Нөмірі 22-ші жалпы орта білім беретін мектептің базасында өткен әкелер форумы 70-ке жуық асқартау әкенің басын қосты. Білім саласындағы өзін-өзі басқару ұйымының оқушылары дәлізде сап түсіп, әкелерге ән арнап құрметін көрсетті. Мақсаты бұл әрине бірінші кезекте балалардың отбасындағы тәрбиесі, балалардың қауіпсіздігі, рухани құндылықтарды насихаттау болып табылады. Форум аясында талқыланған тақырыптар әр алуан отбасындағы тәрбиемен өзектес. Білім ошақтарында әлі де болса бір-бірін кемсіту, бопсалау, теріс қылық көрсету сынды жаман әдеттерге тыйым болмай тұр. Спикерлер бұл жағдай ата-аналарды да алаңдатуы тиіс дейді. Бала тәрбиесі туралы сөз болғанда мәселелерді бөле жарып қарауға болмайды. Тәрбие мен қауіпсіздік бірінші орында тұруы керек. Соңғы кезде мектептерде замандастарына әлімжеттік көрсету белең алды. Мұның себеп-салдарын анықтау керек. Бұл проблема отбасындағы қарым-қатынасқа байланысты болуы да мүмкін. Басқосуда жылы сөзбен ақжарма тілектер, әнжірдің барлығы әкелерге арналды. Ер азаматтар дәстүрге айналған әкелер форумынан ерекше әсер алып, екесе жауапкершілік жүгін сезінгенін айтады. Әкенің рөлі үлкен екенін енді маған келгенде түсініп отырып, өзіміз енді далада жүреміз, жұмыс жасап жүреміз, сондықтан енді үйде көбіне болмай қаламыз. Білім ошақтарында әкелер клубы жұмыс жасайды. Оның аясында рухани құндылықтарға бағытталған жиындар жиі өтеді. Биыл облыс делегаттарының құрамында нөмірі 22-ші мектеп атынан бір топ әке Астана қаласында өткен республикалық форумға қатысты. Олар жиыннан алған тәжірибесін іс-шаралар жоспарына қосуды көздеп отыр. Айым Сүлейменова, Айболат Жағыппар, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Ұлттық спорт тоғызқұмалақтан батыс қазақстандық спортшылар 7-ші әлем чемпионатына 2 жолдама ұтып алды. Павлодар қаласында өткен ерлер және әйелдер арасындағы Қазақстан Республикасының жекелей чемпионатында рапид және блиц түрлерінен 17 командада 130 спортшы бақтарын сынаған болатын. Жерлестеріміз енді Түркияда ел намысын қорғайтын болады. Павлодарда тоғызқұмалақтан ел чемпионаты өз мәресіне жетті. Ауқымды жарысқа Қазақстанның түкпір-түкпірінен 130 спортшы қатысып, өз шеберліктерімен көпшілікті тәнті етті. Үздіктер рапид және блиц турнирлері бойынша таңдалды. Жеңіске деген ұмтылыс пен қаржы қайраттың нәтижесінде алтын және күміс жүлдегерлер атанған батыс қазақстандық спортшылар сәуір айында Түркияда өтетін әлем чемпионатына 2 жолдама ұтып алды. Соның бірі Жарасхан Сағымбаев. Әлем чемпионатына еліміздің көк байрағын асқақтатып, сол Стамбул қаласында жүлделі бірінші орын еленіп, еліміздің, облысымыздың намысын қорғап, биік шыңдарды бағындыруға сол ниеттіміз.
Қазақстанда ұлттық спорт түрлерін дамыту насихаттау бойынша жұмыс жалғасын тауып келеді. Мектептен тыс жұмыс орталығының түлегі қазіргі уақытта жас маман ретінде еңбек етіп жүрген Әсет Қайыржанов тоғыз құмалақтан Қазақстан Республика чемпионатының бас жүлдегері атанды. Соревнование было очень сложным. Шыны керек тартысты дода қызықты өтті. Әрине, оңайға соққан жоқ. Әсіресе Ақтөбе, Алматы, Павлодар облыстарының қатысушылары өте жақсы ойнады. Мен блиц ойын түрінен бірінші орын иегері болдым. Бұл ойын жылдамдықты талап етеді. Енді сәуір айында Түркия елінде өтетін жарыс барымызды салып дайындаламыз. Қолдаған жандарға мың алғысымызды айтқымыз келеді. Жарыс жеңімпаздары алдағы уақытта байрақты бәсекеде еліміздің намысын қорғайды. Жүлдегерлерге сәттілік тілейміз. Дана Келебаева, Марлен Искалиев, Аймұрат Жағыпар, ТДК Ақыры телеарнасы. Орал қаласында конькимен мәнерлеп сырғанау бойынша дәстүрлі республикалық турнир жалауын желбіретті. Оған Қазақстанның түкпір-түкпірінен 150-ден астам талантты спортшы жиналды. Бұл іс-шара әуесқойлардың да мәнерлеп сырғанаудың кәсіби мамандардың да назарын аударды. Толығырақ тілші тарқатады. Республикалық деңгейдегі спорт сайысы біздің өңірімізде жыл сайын ұйымдастырылып келеді. Жарыста 4-16 жас аралығында еліміздің 7 облысынан келген спортшылар бақ сынауда. Турнир жас таланттарға өз шеберліктерін көрсетуге және республикалық деңгейде бәсекелестікті арттыруға мүмкіндік береді. Қатысушылардың жалындаған күш-жігері мен жеңіске деген ұмтылысы және мұз үстіндегі әдемі нөмірлері көрермендер мен төрешілерге ұмытылмас әсер сыйлады. Балдарымызға деген осы мұз керек, уақыт керек. Біздің осы Оралда деген осы мәнерлеп сырғанаудың дамы там пережапан утих вонам, аргарай даму на листал септимен, жогардаглар, атанаволап, балдарм згадиген. Көмек тор қолдасып, міндет түрде жаңа нәтиже болады деп ойлаймын. Осындай ауқымды жарыстарды өткізу өңірде мәнерлеп сырғанау спортын дамытуға ықпал етеді және еліміздің түкпір-түкпірінен келген спортшыларды біріктіреді. Рухты көтеріп, таланттардың шеберліктерін шыңдайды. Сегодня мы являемся свидетелями. Бүгін республикалық дәрежедегі конькимен мәнерлеп сырғанау сайысының үшінші күні. Осы турнирдің ұйымдастырушысы Урал скейт мәнерлеп сырғанау мектебі. Жарысқа 150-ден астам спортшы жиналды. Бәріне тек сәттілік тілеймін. Орал қаласының тұрғындары бұл күні жас мәнерлеп сырғанаушылардың өнерін тамашалауға мүмкіндік алды. Дана Келебаева, Марлен Искалиев, Аймұрат Жағыпар, ТДК Ақыры-2 телеарнасы. Үстел теннисін өңірімізде кеңінен насихаттау мақсатында Орал қаласында ерлер мен әйелдер арасындағы ашық чемпионат өтті. Іс-шара президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың «Жаңа Қазақстан, жаңару мен жаңғыру жолы» атты ел халқына жолдауын жүзеге асыруды көздеген жобасы аясында ұйымдастырылған. Тілші тарқатады. Үстел теннисі әлемде ең көп тараған спорт түрі. Шапшандық пен ептілікті қажет ететін үстел теннисі Сеулде 1988 жылы олимпиада бағдарламасына енген болатын. Ал Қазақстанда бұл үстел теннисі федерациясы 1993 жылы құрылған. Енді міне үстел теннисін насихаттау бағытындағы ұйымдастырылатқан бұл шара әйелдер мен ерлер арасындағы Орал қаласында алғашқы чемпионат. Орал спорт клубында үстел теннисінен ерлер мен әйелдер арасында қалалық ашық чемпионат өтті. Оған Ресей Федерациясы, Мәскеу, Астана, Атырау қалалары, облыс аудандары және Орал қаласының атынан 16 команда қатысты. 300-ден астам ракетка шеберінің басын қосқан жарыс тартысқа толы болды. Қазіргі таңда Батыс Қазақстан облысында 500-ге жуық адам үстел теннисімен айналысады. Осы орайда өңірімізде көптеген шаралар атқарылуда. Облыс әкімдігінің қолдауымен және облыстық мәслихат депутаттарының ұсынысымен алдағы жылы үлкен үстел теннис орталығының құрылысы басталады дейді мамандар. Бүгінгі жарысқа жалпы 300-ге жуық адам қатысып отыр. Бұл үлкен деңгей. Бұнда әр түрлі жастағы спортшылар 20 жастан бастап 70 жасқа дейін спортшылардың жаңағы топ-топқа бөлініп өнер көрсететін болады. Барлық спортшыларға сәттілік тілейміз. Қатысушылардың бірі бұл чемпионат бір жағынан бәсеке болса, екінші жағынан жергілікті теннисшілердің тәжірибе алмасып, шеберлігін арттыруға тамаша мүмкіндік екенін айтты. Енді қазіргі чемпионат атап өтетін болсақ, жақсы деңгейде өтіп жатыр, көптеген спортшылар келді. Енді қазіргі спортшыларға сәттілік тілеймін. Барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлер Орал қалалық дене шынықтыру және спорт бөліміне қарасты Орал спорт клубының кубок, диплом, медальдармен және демеушілер атынан ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Дана Келебаева, Марлен Искалиев, Аймұрат Жағыпар, ТДК Ақыры-2 телеарнасы. Осы сәткеден келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Тиімді бағамен сауда жасау. Интерьер, перделер салонымен үйіңізге жайлылық сыйлаңыз. Қалың матадан тігілген жапқыштардың жаңа түсімі.
сондаяқ белгілі бір тауарға дәл қазір ғана 10%-дан 50%-ға дейінгі жеңілдік тарту етіледі. Каспирет және Каспи арқылы бөліп төлеуге болады. Мүмкіндіктермен біздің қызметті пайдалануға асығыңыз. Терезе дизайны мен пердені тігу, дизайнердің үйге келіп өлшем жасауы тегін. Сонымен қатар интерьер перде салоны дизайнерлерді тиімді келісімен бірлесе жұмыс жасауға шақырады. Біздің мекен жайымыз Сейфуллин көшесі мен Мұхит көшесінің қиылысы. Телефон 50-75-64, 8-747-590-33-47. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Көке Кейзет. 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақшамен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекенжайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго, Көке, немесе Хавадан 20 мың, 170 мың тенге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. Ұтыс ойыны әр апта сайын.